Мөлдір Сисенова азаттықтың алғашқы күні дүние есігін ашып, егемен елмен қанаты қатып, бұған асып екіген жас. Қазақ үшін қастерлі күні өмірге келу мен үшін үлкен бақыт, әрі жауапкершілік дейді бойжеткен. Мөлдір мектепті үздік нәтижемен бітіріп, оқу орнында қызыл дипломмен аяқтады. Қазір барынтасын бала тәрбиесіне арнаған. Тәрбие талбесіктен деп білетін ұстаз сәбилерді отан сүйгіштікке, адамгершілікке үйретуде. Ол ұйымдастырған кезекті шара тәуелсіздік мерекесінің мәнін түсіндіруге бағытталды. Тәуелсіз елімізбен бірге өркендеп, дамып, өсіп келе жатқаныма, осы мерекемен тұспа-тұс неге келгеніме өте қуаныштымын. Біздің негізгі міндетіміз осы мектепке дейінгі балаларды, кішкентай бөбектерді үлкен азамат қылтып тәрбиелеу. Еліміздің дамуына үлесімді қосқым келеді.